Перудың Хунин провинциясында жолаушылар автобусы апатқа ұшырап 20 адам қаза тапты. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, Уануккадан Лиму қаласына жолға шыққан жүргізуші тізімге ие бола алмай қалған. Салдарынан жолдың шетіне шығып кетіп аударылған тағы 19 жолаушы жарақат алып шұғыл ауруханаға жеткізілді. Апат себебі әзірге белгісіз. Жалпы былтыр Перуде 2,5 мыңнан астам адам көлік апатынан көз жұмыпты.